Еуразиялық даму банкіне мүші елдер арасында Қазақстан дағдарыстан бірінші болып шығады. Халықаралық қаржы ұйымы келесі жылдың соңында елдің экономикалық жағдайы тұрақты болады деп болжам жасады. Ал өзге елдер экономикасының қайта қалпына келуі 2022 жылға дейін созылуы мүмкін. Сарапшылар мемлекеттік қолдау шаралары экономиканың бұдан да терең құлдырауына жол бермегенін айтады. Елдегі дағдарысқа қарсы қолдау жиынтығы 6 триллион теңге деп есептелсе, бұл жалпы ішкі өнімнің шамамен 8,14%. Мамандардың айтуынша, бұл қолдау жалпы ішкі өнім шығынын биыл 2%-ға дейін азайтты.